Сәлеметсіздерме, оқушылар! Бүгін сіздермемен Павлодар қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің математика пәнінің мұғалімі Бұтабаева Нұрғайша Саиновна. Тақырыпқа көшпес бұрын, біз мынандай есепті қарастырайық. Бізде тік төртбұрыш берілген, оның ұзындығы енінен 4 метр артық. Осы тік төртбұрыштың ауданы 140 квадрат метрден кем болу үшін, оның ұзындығы қандай болу керек? Осында есепті қарастырайық. Бұл сөз есеп, осы кезілген сөз есепті шығарған кезде, оның біз математикалық моделін құруымыз керек. Яғни, математикалық модель дегеніміз не? Яғни, біз осы есептегі белгісіз мәліметтерді өзімізге ыңғайлы етіп, қысқаша түрде жазып алайық. Басқа белгісіздерді өрнектеп, бір теңдеу немесе теңсіздік құрамыз. Жақсы. Не бізде тік төртбұрыш берілген, оның ұзындығын біз білмейміз. Сондықтан біз оны x деп белгілеп алайық. Енді ұзындығы бізде енінен 4 метрге артық. Ендеше бізде ені қандай болады? Әрине, ені бізде 4 метрге кем болады. Яғни бізде ені x минус 4 болады. Енді біз ыңғайлы етіп қысқаша берілген жазып алайық. Бізде берілген төртбұрыш, оның ұзындығы x метр деп алдық, енің x минус 4 метр деп алдық. Ауданы S бізде 140 метр квадраттан кем болу керек. Табу керек ұзындығын. Жақсы, енді тік төртбұрыш туралы не білеміз, оның ауданы туралы не білеміз? Ауданы қалай есептейміз? Иә, дұрыс айтасыңдар, бізде тік төртбұрыштың ауданы оның ені мен ұзындығының көбейтіндісіне тең. S тен A көбейту Б. Енді біздің ұзындығымыз X қа тен, ал ені X минус 4. Яғни біздің 4 бұрыштың ауданы X көбейтілген X минус 4. Және ол бізде 140-тан кем болу керек. Сонымен біз математикалық моделін құрдық осы теңдеудің. Міне бізде мынадай теңсіздік шықты. Егер біз ана теңсіздікті өзімізге ыңғайлы етіп түрде келтірсек, яғни мәндес теңсіздікке келтірсек, шашаны ашып, мысалы 140-ты оң жағынан сол жағына шығарсақ, сол жағына шығарған кезде біз таңбасын өзгертуге ұмытпауымыз керек. Сонда біз мынандай теңсіздікке келеміз. X квадрат минус 4x минус 140 кіші нөлден. Ал бұл қандай теңсіздік? Бұл біз білетін сызықтық теңсіздік емес. Сызықтық теңсіздіктерді біз шеше білеміз, ал бұл бізде квадраттық теңсіздік. Қарап тұрсаңдар, мында айнымалының дәрежесі 2, квадраттық теңсіздік. Квадраттық теңсіздік шеше аламыз ба? Біз квадраттық теңдеулерді шеше аламыз, бірақ әлі квадраттық теңсіздіктерді шешіп көрген емеспіз. Ендеше бүгінгі сабағымыздың мақсаты қандай болмақ? Біз бүгінгі сабақта осы квадраттық теңсіздіктерді шешуге үйренуіміз керек, иә? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сонымен қандай болады? Міне, біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбымыз квадраттық теңсіздіктер. Ағылшын тілінде quadratic inequalities. Енді бүгінгі сабақта біз не істейміз? Мақсатымыз қандай болады? Мақсатымыз әрине квадраттық теңсіздіктерді шешуге үйрену. Ал оны шешу үшін не істеуіміз керек? Біз квадраттық теңсіздіктерді шешу алгоритмін білуіміз керек, яғни алгоритмін құруымыз керек. Сонда бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты квадрат теңсіздіктерді шешуге үйрену, квадрат теңсіздіктерді шешу алгоритмін құру. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты, ағылшын тілінде айтатын болсақ, learn how to solve quadratic inequalities, create an algorithm solving quadratic inequalities. 9-шы сыныптың оқу жоспарына сәйкес біз бүгін қандай мақсаттарды қамтитын қарайық. Бізде AU9.7 мақсаты квадрат теңсіздіктерді шешу алгоритмін қорытып шығарады. Және келесі мақсат квадрат теңсіздіктерді шешеді. Осы екі оқу мақсатын қамтитын боламыз. Тілдік мақсат. Квадрат теңсіздіктерді шешу алгоритмін тұжырымдау. Және квадраттық функцияның графигін оқу. Енді алдымен теңсіздікті шешпес бұрын, бізге өзімізге керекті мәліметтерді есімізге түсірейік. Қайталайық.
қандай функцияны квадраттық функция деп атайды? Есімізге түсірейік. Әрине, бізде ол болады жалпы түрде y-ден ax квадрат плюс bx плюс c, ол бізде квадраттық функция. Мұнда бізде а нөлге тең емес болу керек. Себебі нөлге тең болса, бізде сызықтық тенсіздік шығады. Сонымен бізде, мынау бізде бір айнымалысы бар квадраттық функция. Біз оны қарастырғанбыз. Осы квадраттық функция туралы не білеміз? Оның графигі не болады? Есімізге түсірейік. Квадраттық функцияның графигі бізде парабола болып табылады. Ал жаңағы параболаның тармақтарының бағыты неге тәуелді болады? Парабола әртүрлі орналасуы мүмкін. Тармақтары жоғары қарай бағытталуы мүмкін, төмен қарай бағытталуы мүмкін. Бұның бәрі неге байланысты? Әрине, дұрыс айтасыңдар, ол бізде бірінші коэффициентке байланысты. X квадраттың алдындағы коэффициент а санына байланысты. Егер бізде а саны 10 болса, 10 сан болса, онда тармақтары жоғары қарай бағытталады. Ал а теріс сан болса, онда тармақтары төмен бағытталады. Енді бізге мынандай сұрақ. Функцияны нөлдер деп нені айтады? Есімізге түсірейік. Яғни, қандай x-ның қандай мәндерінде функциялар нөл деген мән қабылдайды. Мысалы, бізде функция графикпен берілген, осы функцияның нөлдері неге тең? Яғни, x-ның қандай мәнінде бізде функция нөл мән қабылдайды. Қарап тұрсаңдар, ол бізде x өсін қию нүктелері, осы графиктің x өсімен, o x өсімен ортақ нүктелері. Мына біздің осы графигіміз x өсін екі нүктеде қиып тұр. Сонымен бірінші нөлі ол бізде x-тен нөл, ал екінші нөлі мына тоқ көздерді санасақ x-тен 6 болады. Сонда осы екі нүктеде біздің функциямыз нөл деген мән қабылдап тұр. Енді осындай тапсырманы орындайық. Біздің функцияларымыз берілген. Осы функциялардың ішінде қай функциялар тек қана 10 мәндер қабылдайды. Қай функциялар тек теріс мәндер қабылдайды. Ал қай функция онда теріс мәндерді қабылдай береді. Мысалы, егер алдыңғы функцияны қарастырсақ, мына осы графикті. Бізде мына бір функция онда теріс мәндерді қабылдап тұр. Себебі x өсінен жоғарыда графиктің бөлігі бар, төменде бар. Яғни, бұл функция бізде онда мәндер қабылдайды, теріс мәндерді қабылдайды. Ал мұнда мысалы, бірінші функция y-тен 1,3 x квадрат минус 1,2. Бұл функция бізде қандай мәндерді қабылдайды? Бұл функцияның тармақтары жоғары бағытталған, және ол бізде 1,2-ге төмен түскен, яғни онда терісті мәндерді қабылдайды. Екінші функцияға қарасақ, екінші функция бізде 2,7 бірлікке жоғары көтерілген график, яғни тек қана 10 мәндер қабылдайды. Үшінші функцияның графикінің тармақтары, параболаның тармақтары бізде қай жаққа бағытталған? Қарасаңыз, x квадраттың алдында бізде коэффициент теріс, минус 2,5. Ендеше оның параболаның тармақтары төмен бағытталған. Және де бұл парабола 1,4 бірлікке төмен түсіп тұр. Яғни тек қана теріс мәндер қабылдайды. Ал төртінші функцияға қарасақ, төртінші функциямыз бізде 3 бірлікке жоғары көтерілген, және де тармақтары жоғары бағытталған. Яғни тек қана 10 мәндер қабылдайды. Бесінші функциямыз бізде тек қана теріс мәндер қабылдайды, дұрыс айтасыңдар. Ал алтыншы функциямыз терісті 10 да мәндер қабылдайды. Міне, бізде дұрыс жауаптар. Жақсы, сонымен біз қайталадық. Бізге керек білімдерімізді қайталадық. Енді квадрат теңсіздікке көшейік. Біз бүгін квадрат теңсіздіктің графиктік әдіспен шешу тәсілін қарастырамыз. Яғни бізге функция керек болады, оның графиктері керек болады. Алдымен біз анықтамаға тоқталайық. Жалпы квадрат теңсіздіктерге анықтама берейік. Ax квадрат плюс bx плюс c үлкен нөлден. Ax квадрат плюс bx плюс c кіші нөлден. Ax квадрат плюс bx плюс c үлкен немесе тең нөлден.
немесе ax квадрат плюс bx плюс c кіші немесе тең 0, мұндағы a 0-ге тең емес, осындай түрде берілген теңсіздіктер квадраттық теңсіздіктер деп аталады. Бұл бізде жалпы түрде берілген теңсіздіктер. Біз бірінші теңсіздікті шешіп көрейік. Яғни ax квадрат плюс bx плюс c 0-ден үлкен. Осы теңсіздіктің шешу жолын қарастырып көрейік. Содан кейін келесі теңсіздікті қарастырамыз. Ax квадрат плюс bx плюс c үлкен 0-ден теңсіздігі. Алдымен біз функцияны қарастырамыз. Мына теңсіздіктің сол жағындағы тұрған квадрат үш мүше бізде квадраттық функция. Y-тен ax квадрат плюс bx плюс c. Мұнда a үлкен 0 деп алайық. Егер a 0-ден үлкен болса, онда парабола туралы не білесіңдер? Параболаның тармақтары қалай бағытталған? Әрине параболаның тармақтары жоғары қарай бағытталған болатын. Енді бізге айталық осы функцияның бізге нөлдері белгілі болсын. X1 және X2 осы квадрат үш мүшенің түбірлері. Түбірлері, яғни қалай түсінеміз түбірлері дегеніміз не? Бұл бізде функцияның нөлдері дегеніміз. Осы X1, X2 нүктелерде функция нөл мән қабылдайды. Бұл функцияның нөлдерін біз сан өсіне белгілейік. Міне бізде координат жүйесі. Осы жүйеге функцияның нөлдерін белгілейік. Осы екі нүкте арқылы біздің параболамыз өтеді. Біз білеміз, параболаның тармақтары жоғары қарай бағытталған екен. Параболаны салайық. Айтпақшы, бізде осы екі нүкте x осын, ox осын үш аралыққа бөліп тұр. Бірінші аралық, екінші және үшінші аралық. Бізге анықтауымыз керек. Осы функциямыз әрбір аралықтан қандай мәндерді қабылдайды. Ол үшін біз параболаны жүргізіп алайық. Міне біздің параболамыз. Байқасақ, бірінші аралықта бізде график ox өсінен жоғары орналасқан. Міне бірінші аралықта біз осы функцияның таңбасын анықтайық. Қандай таңба қабылдайды? Міне біздің бірінші аралығымыз минус x1-ден x1-ге дейін аралық. Осы аралықта параболаның бөлігі ox өсінен жоғары орналасқан. Y өсін ыңғайлы етіп салдық. Не біздің параболаның бөлігі. Яғни бізде осы аралықта, бірінші аралықта функциямыз 10-мен қабылдап тұр, өйткені ox өсінен жоғары орналасқан. Y 0-ден үлкен мән қабылдап тұр. Яғни ax квадрат плюс bx плюс c функция 10-мен қабылдайды. Енді екінші аралықты қарайық. Екінші аралықта қандай бізде функция қандай мән қабылдайды? Суретімізде көп артық элементтер болмау үшін y өсін алып тастайық. Бізге ол әзірше керек жоқ. Екінші аралықта бізде график ox өсінен төмен орналасқан. Яғни біздің функциямыз қандай мән қабылдайды? Теріс пе онда? Әрине бізде теріс мән қабылдайды. Себебі ox өсінен төмен орналасқан. Сол сияқты енді бізге қалды үшінші аралықта анықтау. Функция бізде үшінші аралықта қандай мән қабылдайды? Теріс пе онда? Осыны анықтауымыз керек. Міне біздің үшінші аралығымыз. Осы аралықта бізде парабола ox өсінен жоғары орналасқан. Яғни біздің функциямыз 10 мән қабылдайды. Ал енді қарайық, біздің y-іміз ол ax квадрат плюс bx плюс c деген квадрат үш мүше. Осы квадрат үш мүше бізде 0-ден үлкен мән қабылдау керек. Яғни осы үш аралықтың қайсысы бізге керек? Осы үш аралықтың ішінде бізде функциямыз 10 мән қабылдап тұр. Әрине бізде ол бірінші және үшінші аралықтар. Бірінші және үшінші аралықта біздің функциямыз 0-ден үлкен мән қабылдап тұр. Яғни бірінші аралығымыз минус x1-ден x1-ге дейін, екінші аралығымыз x2-ден плюс x2-ге дейін. Міне, мынау бізде квадрат теңсіздіктің шешімі. Сонымен біз жалпы түрдегі берілген квадраттық теңсіздікті шештік. Бірінші түрін шештік. Енді екінші түрін қарастырып көрейік. Мысалы, мынау бір дәл осы квадраттық функциямыз қандай аралықта теріс мән қабылдайды. Яғни келесі мынандай теңсіздік шешіп көрейік. Ax квадрат плюс bx плюс c кіші 0-ден. Бұл теңсіздікті шешу үшін бізге керек әрине функция теріс мәндер қабылдайтын аралық.
Терісімен қабылдайды бізде екінші аралықта көріп тұрғандай суретте. Ендеше бізге керек тенсіздіктің шешімі болады x1, x2 интервалы. Жақсы, біз екінші түрін қарастырдық. Енді бізге қалды үшінші және төртінші түрін қарастыру. Ax квадрат плюс bx плюс c. Үлкен немесе тең нөл болса. Не өзгерді? Қарандыр, бізде тенсіздіктің таңбасы өзгерді. Үлкен қатан үлкен емес, енді бізде қатан емес, үлкен немесе тең. Яғни функцияның бізге нөлден үлкен мәндер керек, және функцияның нөлмен қабылдайтын мәндер керек. Ол бізде функция нөлден үлкен мән қабылдайды бірінші аралықта, және екінші аралықта, және де нөл деген мәндер қабылдайды x1 мен x2 нүктеде. Сонымен біздің шешіміміз, осы тенсіздіктің шешімі, ax квадрат плюс bx плюс c, үлкен немесе тең нөл тенсіздіктің шешімі, минус x-ден x1-ге дейін қосалғанда, және x2-ден плюс x-ге дейін қосалғанда. Яғни біз осы функция нөлдерін қоса аламыз. Енді төртінші тенсіздік, төртінші түрі бізде ax квадрат плюс bx плюс c кіші немесе тең нөл болса. Бұл тенсіздіктің шешімі. Қандай аралық болады? Әрине-әрине бізде болады ол екінші аралық. Себебі бізде функциямыз бізде терісімен қабылдау керек, және де нөл мәндер керек бізге. Яғни бізге керек функция теріс мәндер қабылдайтын, және нөл мәндер қабылдайтын нүктелер. Ол бізде екінші аралық, және осы x1 мен x2 нүкте. Сонымен осы тенсіздіктің шешімі бізде x1-ден x2-ге дейін қоса алғанда. Сондай кесінді. Сонымен біз квадрат тенсіздіктерді жалпы түрде шешімін қарастырдық. Егер бұлай қорытындыласақ, ax квадрат плюс bx плюс c үлкен нөлден бұл тенсіздіктің шешімі бізде болады. Жаңа ғана айтып кеткендей бірінші және үшінші аралық, минус x-тіктен x1-ге дейін және x2-ден плюс x-тікке дейін. Ax квадрат плюс bx плюс c кіші нөлден бұл тенсіздіктің шешімі бізде болады x1-ден x2-ге дейін интервал. Ax квадрат плюс bx плюс c үлкен немесе тең нөл. Бұл тенсіздіктің бізде шешімі болады. Минус x-тіктен x1-ге дейін қосалғанда, және x2-ден плюс x-тікке дейін қосалғанда. Және де ax квадрат плюс bx плюс c кіші немесе тең нөл. Тенсіздіктің шешімі бізде кесінді болады. x1-ден x2-ге дейін кесінді болады. Жақсы, сонымен біз тенсіздікті шештік. Қалай шештік? Шешу жолына бір қайтадан қарап, қалай біз шештік, сол жөнінде ойланайық. Яғни тенсіздіктерді шешу алгоритмін құрайық. Квадрат тенсіздіктерді шешу алгоритмін. Неден бастадық біз? Бізде мынандай тенсіздіктер болды. Ax квадрат плюс bx плюс c үлкен нөлден. Мына үлкеннің орнында бізде кез келген таңба тұруы мүмкін. Кіші, үлкен немесе тең, кіші немесе тең таңбалардың кез келгені тұруы мүмкін. Бәрібір бұл квадрат тенсіздіктер болады. Сонымен біз неден бастадық? Есімізге түсірейікші. Әрине, біз функцияны қарастырдық. Y-тен ax квадрат плюс bx плюс c функцияны қарастырдық, квадрат функцияны. Және де ол функцияның нөлдерін таптық. Қалай табамыз нөлдерін? Әрине, біз квадрат теңдеуін шешеміз. Ax квадрат плюс bx плюс c тең нөл теңдеуін шешеміз. Теңдеуін шешу білеміз. Бұл нөлдерді таптық. Ал содан кейін не істедік? Содан кейін біз ол нөлдердің ox үстіне белгіледік. Функцияның нөлдерін сан үстіне белгілеу. Егер олар болса әрине. Ал болмаса, біз оны қарастырып кетеміз. Сәл төмендеу. Сонымен бізде функцияның нөлдерін таптық. Оны біз сан үстіне белгіледік. Содан кейін не істедік? Біз параболан тармақтан бағытын анықтап, функцияның графигін жобалап салдық. Салдық. Одан кейін істедік. Әрбір аралықта біз функция қандай таңбақан мән қабылдайды. Яғни мәндерін таңбасын анықтадық. Қандай аралықта бізде функциямыз о мән қабылдайды, қай аралықта теріс мән қабылдайды, солы аралықтарды анықтадық. Яғни әрбір аралықта функцияның таңбасын анықтадық. Содан кейін анықтап болғасын, берілген тенсіздік таңбасына байланысты жауабын жаздық.
Міне біздің алгоритміміз. Квадрат тесіктерді шешу алгоритмі. Енді мынандай нәрсеге тоқталайық. Осы алгоритмнің 3-ші пунктіне қарасақ, мында міне функцияның нөлдерін сан өсіне белгілеу дейді. Ал егер бізде нөлдер болмаса, ондай да жағдай болуы мүмкін ғой. Онда не істейміз? Қалай саламыз? Бұл нені білдіреді жалпы? Функцияның нөлдері жоқ деген. Қай кезде нөлдері болмайды? Соны есімізге түсірейікші. Қай кезде бізде ax квадрат плюс bx плюс c теңдеуінің түбірлері болмайды? Әрине бізде дискриминант теріс болса. Дискриминант теріс болса, бізде түбірлері болмайды. Мысалы, бізде дискриминант теріс. А бізде 10 сан. Яғни тармақтар, параболы тармақтар жоғары бағыттаған. Сонда біздің параболымыз қалай орналасады? Және координат жүйесінде қалай орналасады? Дискриминант нөлден кіші, яғни нөлдері жоқ. Демек, бізде ол ox өсін қимайды. Біздің параболымыз ox өсін қимайды. Тармақтар жоғары қарай бағытталған. Ендеше ол қалай орналасады параболы? Әрине, ол бізде ox өсінен жоғары орналасады. Міне, мына бір біздің параболамыз x өсін мүлде қимайды. Яғни ортақ нүктелері жоқ. Ал егер тармақтары төмен қараса, мысалы а коэффициент 0-ден кіші болса, онда қалай болады? Онда бізде параболаның тармақтары төмен бағытталады, және де ол ox өсін қимау керек. Қалай ол орналасуы мүмкін параболамыз? Әрине, ол бізде x өсінен төмен орналасады. Жақсы. Ендеше біз осы дискриминантқа байланысты квадраттық функцияның графигінің ox өсіне қатысты орналасуын анықтайық. Әрбір жағдай үшін. Яғни дискриминант 10 болса, теріс болса, немесе 0-ге тең болса. Y-тен ax квадрат плюс bx плюс c функциясының дискриминанты мен а коэффициентіне тәуелді квадраттық функция графигінің абсциссы өсіне қатысты орналасуы. Мында кестені толтырып көрейік. Міне, бірінші бізде дискриминант 0-ден үлкен, ал а коэффициенті 0-ден үлкен. Яғни тармақтары, параболаның тармақтары жоғары қарай бағытталған. Дискриминант 0-ден үлкен болса, ол нені білдіреді? Бізде ендеше екі түбірі бар. Квадраттық функцияның екі нөлі бар. Яғни параболамыз x өсін, ox өсін екі нүктеде қияды. График бізде осылай орналасады. Жақсы. Егер біздің дискриминантымыз 0-ге тең болса, онда не болады? Неше түбірі болады квадраттық теңдеудің? Әрине бір түбірі болады, яғни парабола мен ox өсінің бірақ ортақ нүктесі болады. Тармақтар жоғары қарай бағытталған болғандықтан бір сол бір ортақ нүктесі ол бізде параболаның төбесі болады. Енді үшінші жағдай, егер бізде дискриминант 0-ден кіші болса, біз жаңа ғана оны қарастырдық. Парабола бізде x өсін қимайды, яғни x өсінен жоғары орналасады. Енді бізде коэффициент а коэффициентіміз теріс болса. А коэффициентіміз теріс болса, параболамыз қандай болады? Әрине, тармақтар төмен бағытталады. Тармақтары төмен бағытталады. Дискриминантымыз бізде 10 сан, яғни екі түбірі бар. Парабола мен ox өсінің екі ортақ нүктесі бар. Ендеше біздің параболамыз осылай орналасады. Егер дискриминант 0-ге тең болса, онда бізде парабола мен ox өсінің бір ортақ нүктесі болады. Міне осылай бізде график орналасады. Және үшінші жағдайды біз қарастырғанбыз. Параболамыз ox өсінің қимайды, яғни толығымен ox өсінен төмен орналасады. Жақсы, бұл бізге керек болады квадраттық тесіктерді шешу барысында, себебі бізде әртүрлі дискриминаттар шығуы мүмкін, біздің функциямыздың нөлде болмауы мүмкін, немесе 2 нөл болуы мүмкін, немесе 1 нөл болуы мүмкін. Енді біз алғашқы есепке оралайық. Біз ең басында, сабақ басында қарастырған есепті шешкен жоқпыз, аяқтаған жоқпыз. Біз оның математикалық моделін құрдық. Сөзімен тоқтадық. Не, біздің математикалық моделіміз x квадрат минус 4x минус 140 кіші нөлден. Осы тесікті бізге шешуіміз керек. Біз білеміз алгоритмді. Яғни біз алгоритмімізде бар алгоритм бойынша жұмыс жасаймыз. Квадраттық функцияны, квадраттық тесікті біз алгоритм бойынша шешеміз. Қане есімізге түсірейік алгоритмді. Алдымен не істейміз? Әрине біз осы функцияның нөлдерін табуымыз керек. X квадрат минус 4x минус 140 функциясының нөлдерін табуымыз керек.
ендіше біз x квадрат минус 4x минус 100 квадрат тең 0 тең деуін шешуіміз керек. Қалай біз оны шешеміз? Квадрат тең дегендерін шешу әртүрлі әдістері бар. Виет теоремасымен шешуге болады, келтірген болғандықтан. Немесе дәстүрлі дискриминант арқылы. Яғни осы квадрат теңсіздіктің дискриминантын табайық. Дискриминант бізде b квадрат минус 4 ац, минус 4-тің квадраты, минус 4 көбейтілген 1, біздің а коэффициент 1-ге тең, с бізде минус 140-қа тең. Сонымен бізде дискриминант 576 шықты 10 сан. Қараңдар, дискриминант 10 сан, яғни 2 түбірі бар. Осы 2 түбірін табайық. Бірінші түбірі бізде 14-ке тең болды, ал екінші түбірі минус 10-ға тең болды. Міне, бізде түбірін таптық. Енді не істейміз? Алгоритм бойынша қанесімізге сүрейік алгоритмді. Әрине, біз осы 2-0 түбірлерді OX өзіне белгілеуіміз керек. Және параболан салуымыз керек. Параболан тармақтар қалай бағытталған? Жоғары бағытталған, міне біздің параболамыз. Әрбір аралықта енді бізге функцияны бізге таңбасын анықтау керек. Бірінші аралықта бізде бірінші аралықта және үшінші аралықта бізде функция 10 мен қабылдап тұр. Себебі график жоғары орналасқан. Ал ортасында міне минус 10-нан 14-ке екінші аралықта бізде функция терісімен қабылдап тұр. Бізге қандай керек аралықтар? Бізге керек функцияның теріс мән қабылдайтын аралықтар. Яғни минус 10-нан 14-ке дейін осы аралық керек. Міне біздің теңсіздіктің шешімі. Минус 10-нан 14-ке дейін. Әзірше біз математикалық модельді шештік. Біз квадрат теңсіздікті шештік. Әлі есепті шешкен жоқпыз. Енді есімізге сүрейік. X дегеніміз не бізде болды? X ол бізде ұзындық болды. Ал ол ұзындық болса, ол тек қана 10 мәндер қабылдайды. Яғни қарандар 0-ден 14-ке дейін қабылдау керек. Минус 10 кірмейді бізде. Сонымен бізде ұзындық 0-ден 14-ке дейін өзгереді. Бірақ қарандар біздің ұзындығымыз енінен 4 метрге артық. Деше, ені ұзындықтан 4 метрге кем. Егер ұзындық 0 болса, бізде ен терісімен қабылдайын деп тұр. Ал ені де ол да ұзындық қой. Ол да бізде терісімен қабылдамайды. Ендеше біздің ұзындығымыз, мына жерде бір сәл қателік кетіп қапты, 2-ден артық деп. 4-тен артық болу керек. Үлкен мәндер қабылдайды. 4-тен 14-ке дейін мәндер қабылдайды. Жақсы, сонымен біздің есебіміздің шешімі ұзындық бізде 2-ден 14 интервалына тиісті мәндерді қабылдайды. Жақсы, сонымен біз квадрат теңсіздіктерді шеше білдік. Біздің сабағымыздың мақсатымыз қандай болды? Квадрат теңсіздіктерді шешуге үйрену. Міне, біз квадрат теңсіздіктерді шештік. Енді бір есеп қарастырайық. Теңсіздікті шешу керек. Мынандай теңсіздік. X квадрат минус 6x плюс 9 кіші 0-ден. Қайтан алгоритм бойынша жұмыс жасаймыз. Алгоритм деген жақсы нәрсе. Сонымен біз не істейміз? Осы функцияның біз алдымен 0-лерін табуымыз керек. Яғни 0-ге теңестіреміз. X квадрат минус 6x плюс 9 тең 0. Бұл бізде қысқаша квадраттық формуланы қолдансақ, бізге оны көбейтіп жүктеуге болады. X минус 3 квадрат тең 0. Сонымен бізде осы өрнек 0-ге, өрнектің квадраты 0-ге тең болады. Егер де өрнек өзі 0-ге тең болса, яғни x минус 3 0-ге тең болса. Бұл жерде бізде x тең 3-ке. Сонымен қарандар, біздің функциямыз бірақ 0-і бар екен. X тең 3. Яғни біздің параболамыз x өсімен бір ортақ нүктесі бар парабола. Параболаның тармақтары жоғары қарай бағытталған. Бізге керек қандай аралықтар? Терісімен қабылдайтын аралықтар керек. Бірақ OX өсінен төмен ешқандай график жоқ. Ешқандай график жоқ, яғни шешімі жоқ деген сөз. Теңсіздіктің бізде шешімі жоқ екен. Себебі біздің функциямыз тек 10 мәндер қабылдап тұр. Тек 3 деген нүктеден 0 деген мән қабылдап тұр. X квадрат минус 6X плюс 9 кіші немесе тең 0. Бұл теңсіздіктің шешімі не болады? Мұнда бізге теріс мәндер керек, және де 0 мен. 0 ол 3 нүктесінде 0 деген мән қабылдап тұр. Яғни бұл теңсіздіктің шешімі x тең 3 болады. Келесі, x квадрат минус 6x плюс 9 артық 0-ден. Бұл жерде бізде квадраттық функция 10 мәндер қабылдау керек. Яғни 3-тен басқа барлық сандар болады. Себебі 3 нүктесінде біздің функциямыз 0 деген мән қабылдап тұр. X 3
үшке тен ден басқа барлық сандар болады жауабы. Келесі тенсіздік x квадрат минус 6 x плюс 9 артық немесе тен 0. Бұл жерде бізде керек функцияны 10 мәндері және 0 мәндер қабылдайтын нүктелер керек. Яғни бізде барлық нүктелер болады. Себебі 3 нүктесінде 0 мән қабылдаптыр керек бізге және 10 мәндер. Яғни жауабы x тен барлық нақты сандар. Жақсы. Енді әрбір есепті шығарған кезде қалай бағалаймыз. Соған тоқталып кетейік. Яғни бағалау критерийін құрайық. Әрбір, мысалы, бізге тенсіздік берілген, тенсіздікті шешкен кезде қаншалықты дұрыс шешкенін біз әр қадамымызды бағалап отырамыз. Сонымен біріншіден біз квадраттық функцияның қасиеті бойынша нөлдерін дұрыс анықтайтын болсақ, ол бірінші критерий болады бізде. Екінші критерий – функцияның графигінің жобасын дұрыс салады. Екінші критерий. Үшінші критерий – әр арақта функцияның таңбасын дұрыс анықтайды. Және төртінші критерий – бізде тенсіздіктің таңбасын ескеріп, тенсіздіктің жауабын дұрыс жазады. Осы критерийлер бойынша әрбір есеп тенсіздікті шешуге болады. Мысалы, мынандай тенсіздік берген. Тенсіздікті шешіңдер. Минус 4х квадрат плюс 2х артық немесе тең 0. Критерийлерді есімізге түсірейік. Осы критерийлер бойынша квадрат тенсіздікті шешеміз. Жалпы критерий бізге алгоритмге ұқсап тұр. Құрған алгоритмі. Алдымен біз 0-ні табамыз. Жүктеуге болады. Минус 2х жақтан сыныштан шығарсақ. Көбейтінді бізге 0-ге тең болады. Егер де бізде көбейткіштердің әрқайсысы 0-ге тең болса. Кез келген біреуі 0-ге тең болса. Минус 2х 0-ге тең, немесе 2х минус 1 0-ге тең болса. Бірінші теңдеуді шешкенде бізде x тең 0 деген түбір шығады. Екінші теңдеуді шешкенде бізде x тең 0.5 деген. Яғни осы функцияның бізде 2 0-і бар екен. Арғана не істейміз? Бұл 0-лерді біз x өсіне саламыз. Содан кейін қарандар параболаны салуымыз керек. Келесі пункте біз параболаны салуымыз керек. Байқаймыз, тармақтары қайда бағытталған? Параболаның тармақтары бізде x квадраттың алдындағы коэффициент минус 4 теріс сан. Яғни біздің параболамыз тармағы төмен бағытталған. Сонымен бізге керек қай аралық? Алдымен біз әрбір аралықта функцияны қабылдайтын мәндер таңбасын табайық. Бізге керек 10 мәндер, сонымен біз аламыз 0-ден 0.5 аралықты қоса алғанда. Себебі қарандар біздің тенсіздігіміз қата немесе үлкен немесе тен. Жақсы, мынандай қалыптастырушы бағалау тапсырмасын қарайық. Сондай қалыптастырушы бағалау жұмысын орындауға болады. Бұл жұмысқа 5-7 минутке кетеді. Бұл қандай дағдылар? Және қандай мақсат? Қандай оқу мақсаты? Жоғарыда біз айтып кеттік, квадрат тенсіздіктерді шешеді. Шешеді деген мақсатты қарастырамыз деп оқу мақсатын. Яғни бұл қандай дағды бізде? Бұл бізде қолдану дағдысы әрине. Сонымен бізде білімді қолданады дағдысы. Мұнда біз функциясы нөлдерін табуымыз керек, графиктің жобасын дұрыс салуымыз керек, әрбір арақта функцияның таңбасын дұрыс табуымыз керек, және тенсіздіктің жауабын дұрыс жазуымыз керек. Жақсы, бірінші тенсіздікті қарайық. Бірінші тенсіздікте біз алдымен оны жалпы түрге келтіріп аламыз. Содан кейін функция нөлдерін табамыз. Бағанағыдай дискриминант таптық. Біздің дискриминантымыз теріс сан болды. Ал теріс болса, онда функцияның нөлдері жоқ екен. Сонымен график қалай орналасады біздің? Параболамыз қалай орналасады? Параболам бізде тармақтар төмен бағытталған, сондықтан x өзін қимай тұр. Не біздің параболамыз? Және де біздің функциямыз ешқандай аралықта нөлден үлкен мән қабылдамай тұр. Яғни бұл тенсіздіктің шешімі жоқ екен. Жақсы. Екінші тенсіздік x квадрат плюс 4x кіші нөлден. Дәл солай жұмыс істейміз, яғни нөлдерін табамыз. Бізде мында 2 нөлі бар. Функцияның графигін жобалап саламыз. Тармақтарын ескереміз. Тармақтар жоғары бағаға бағытталған. Және де бізге керек функция теріс мән қабылдайтын аралық. Ол бізде минус 4-тен 0-ге дейін аралық. Жақсы. Сонымен сабақтың мақсатына біз жеттік па?
квадрат теңсіздіктерді шешуге үйрендік па? Үйрендік. Квадрат теңсіздіктерді шешу алу керек құрдық па? Иә, біз құрдық. Квадрат теңсіздіктерді шешу алу керек құрдық. Сонымен біз бүгінгі сабақтың мақсатына жеттік. Ал оқушылар, сендер әркім қалай түсінгендеріңізді өздерің бағалап көріңіздер. Егер де жақсы түсінсеңдер, онда жақсы түсін, тақырыпты жақсы түсінген болсаңдар, онда сендер мына бір жасыл аймаққа стикерді жапсыруға болады, түсіндік деген. Егер тақырыпты түсіндіңдер, бірақ та әлі де қателесетін болсаңдар, әлі де сендерге жаттығу керек болса, онда сары аймаққа стикерлеріңізді белгілейсіңдер. Ал тақырып мүлде түсініксіз болса, әлі де қарастыру қажет болса, онда қызыл аймаққа стикерді жапсырасыздар. Осы онлайн сабақтың материалдарын осы сайттан таба аласыздар. Жақсы, сонымен біз бүгін квадрат теңсіздіктерді шешу тақырыбын қарастырдық. Біз мақсатымызға жеттік деп ойлаймын. Біз жалпы қарастырған квадрат теңсіздіктерді шешуінің графиктік тәсілін қарастырдық. Жалпы оны басқа тәсілмен шешуге болады. Интервалдар тәсілі бар. Оны осы оқулықтардан қарап алуға болады. Оны біз келесі сабақта қарастыратын боламыз, интервалдар әдісін. Жақсы, сонымен сабағымызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.